мәслихат сайлауынан кейін жарыста жеңілген Инга Иманбай ақпараттық өрісте шу шығаруды жалғастырып келеді. Бір айтатыным, біз соңына дейін сіздердің даусыңызды қорғаймыз. Атағы шықпаған Инга бұл жолы барлық сәтсіздіктерін қазіргі биліктің мойнына іліп, оны айыптауға кірісті. Бұл сайлауды жоққа шығару керек. Шынымен басқаларды кінәлей отырып, ол өзінің лас әрекеттерін ұмытып кеткен сияқты. Біз болсақ, Инганың және оның жақындастарының барлық ерсі қылықтарын еске түсіре кетейік. 1. 2020 жылы Инганың «Жас Алаш» газетіндегі ұрлығы. 2. Трибуна басылымындағы бас редактор қызметі кезінде жұмыскерлер бір жылдан астам бір тиын алмаған. 3. Кез келген жағдайда саяси шеру шығарып, жұрттың құлағын шулату. Төрт. Қасына күмәнді компания жинап, арандатушылықпен айналасу. Бес. Аңғайлы кезде үй қамауында отырған жұбайы Жанболат Мамайдың атымен батырсыну. Жанболат! Жемқорларды Жанболат әшкерелей бастады. Жанболаттың өзің ғана емес. Өзіңіз біліп отырғандай, осы жолы сайлауда жеңілген Инга сол баяғы әдістерін қолдана отырып, желіде немесе алаңдарда шу шығарумен айналасады. Санау басталардың алдында барлық менің сенімді өкілдеріме, бақылаушыларға полиция шақырылды. Беделі жоқ Инга. Өз ұпайларын түпкілікті жоғалтты. Сол себепті барлық жерде сайлау заңсыз болды деп айғалап жүр. Бұндай жеңілістен кейін оның саясатқа қайта келу мүмкіндігі жоқ.